Қолмен істемейсіз да, даже істей алмайсыз. Болады, бұл командовый Мінекей, біз команда құру үшін. Істеп жатқан жұмысымыз: команда құру үшін еңбектену керек. Иә, сондай мақсатпен. Мысалы, сіздің сіз Феникс командасы. Сіз Линджи. Ал екі команданың Қаншада, қаншада? Бірінші төртеу, төртеу ойлап, одан кейін үшеу ойлап. А, біріншіден төртеу тұр, қазір енді үшеу қоямыз, иә? Үшеуден кейін екеу. Екеу, одан кейін біреу. Бірінші төртеуін дұрыс қойып алайық. Бірінші жоқ, команда құру Жоқ, шашылып тұрады өзі. Қандай, мысалы, қиындықпен келе ма, оңайлықпен келе ма деген сияқты, сондай бір. Оны, иә, былайырақ. Өздері сөйлеге жинайды. Уақытпенен. Уақыт белгіле, Хамит, уақыт белгіле. Қай команда? Қайсысы? Ал, төбесін. Онда қайсысы бірінші болады, сол не алады, жеңімпаз болады. Бірдей, бірдей істеп. Хамит, музыка қойып қойшы. Осы Эликсир Феникс неғып кетеді ау, ұтып кетеді ау осы. Линджи қайда мен, а, или Линджи ма? Я, нет, түсірші видеоға, видеоға түсірші, чатқа жібереміз. Видеоға түсірсе, Хамит сенге жақсы тұрмайды. Чатқа жіберейікші, видеоға түсірші. Әйгерім, сіз сәл былайырақ қойыңызшы. А, иә, солай істеңіз. Қолыңды. Әйгерім, Анау қайтадан. Мен қолмен болмайды, өз қолмен. Жақын сындық. Ашып алайық. Еш алмайды. А, екеу ме екен? Айттым ғой мен, Эликсир Феникс озады деп. Әйгерім. Мынау, мынау, мынау. Әйгерім. Қалтайып қалыпты ана жер. Бер, бер, бер. Бер, бер, сіз бер. Енді жай тартамыз. Екеуі бірдей келе жатыр, иә, екеуі бірдей келіп жатыр. Енді тас кетейін. Бірінші қойыңыз, қойып алайық. Әйгерім, жай тартыңыз. Давай, бірдей тарт. Қандай? Я бірдей бар. Ой! Асықпаңыздар, асықпаңыздар. Шанс бар, бәрінің шанс бірдей. Қолдарыңызды тарт. Кедергілерден өтесіздер, Болды, қорықпаңыздар. тартыңыздар. Командалық жұмыстың маңыздылығы осы жерде білімдері ашып алған. Қатты жібермеңіздер де. Қатты жібермеңіздер. Қызық болып отыр. Аны қатты жіберіп қоймаңыздар деп тұр. Деп тұр, қатты жібермеңіздер. Аха. Жай тарта беріңіз. Сағида ханым, тартыңыз. Екеуі талтайып қалды. Талтайып қалды. Сағида ханым, сіз жіберіп қоймасаңыз. Екеуі бірдей болайын деп тұр. Сағида ханым, жай тартыңыз. Жай тартыңыз. Әйгерім. Болды. Линджи командасы бүгінгі ойында жеңімпаз атанды. Сіздерде енді неғылмаңыздар, бір екінші ойын бар. Одан да сыйлық алу мүмкіндігі бар. Иә. Бұл ойында сыйлықтарыңызды берсеңіздер болады. Линджиге алып. Береміз ба, Әмина ханым? Командасы Линджи ма? Қойшы, бермейміз. Мінекей. Мінекей. Керек болу еді. Иә. Иә, Эликсир Феникстен де күшті. Ал, маркер артымызда, маркер. Иә, қазір тағы бір ойын ұйымдастырамыз. Отырмай тұра береміз ғой, деп тұр. А, отырамыз ба? Өздеріңіздің бұл да командалық жұмыс, құда қаласа. Я лови. А, лабиринт. Лабиринт көрінді. Мына сызып шығады да ғой шынында. Ойбай. Бұл да сондай, бұл да командалық, иә? Одан жіппен сызамыз. Иә. Тақтасында бір А, жіппен сызамыз ба? Жіппен сызасыздар. Тартасыңдар еще бүйтіп тағы да жаңағыдай. Сен тарт, мен тарттым. Так, мынаны Так, мына жақтан шығу керек қой. Жай қараңыздар. Ой, Примерно уже бұның төрт несі минут. шығып қойдық қой. Міне. Мынадан кіру керек екен. Мынадан кіріп, Бүйтіп анадан кіресің, бүйтіп Мынамен былай, былай, келеміз. былай, былай, былай шығасың. Міне, мынамен шығамыз. Мынадан Мынамен келіп, Бес адам. мынамен. мынамен кіреді екен ғой. Жаттап алыңыздар. Мынамен кіреді екен. Мына. Мынамен кіріп, мына былайынан бүйтіп, а, Міне. мынамен, мынамен бүйтіп Былай, былай. шығып кетеді екен. Мынамен бүйтіп. Осымен ба? Бес адам жаңағы. Сызылады, сызылады, иә? Қалай сызылмайды? Қалай ойында болып жүрміз, сызып, сыйлыққа иеге болып жүрміз. Бесінші адам. Дұрыс бесеуміз. Өзің ұстаған ыңғайлы да. Короче, былайынан ойын ережесі былай. Жолды тауып, бастамай тұрыңыздар. Жолды тауып, мына жақтан кіріп, мына жақтан шығу. Содан кейін бұл жерде маңызды ескерілетін зат мынау: стенаға тигізбейсіздер. Оны да оны да ескереміз. Егер тиген жағдайда Орта ма? кімдікі көбірек тиеді, ол команда ұтылады. Бірінші Енді правила қандай? Бірінші правила: мына жақтан кіріп, жолдан шығу. Екіншісі: стенаға тигізбейміз. Бірақ кім енді тиюі мүмкін ғой, по-любому тиеді ғой. Бірақ кімдікі аз тиеді, сол жеңімпаз болады. Сол нәрсеге көңіл бөліңіздер. Бірінші жетсең де, бірақ стенаң аз не көп тигізген болса, ұтылып қаласың. Сол нәрсені ескеріңіздер. Бәрібір стенаға тигізбеңіз. Мынаны былай, былай, Бастаңыздар. былай тұрсын. Жоқ, Бәрібір ғой. Бір, екі. Сағда ханым, қолыңыз Феникс көтеріңіз. командасы бермеңдер, Гүлжан ханым, Әсем ханым, Ильяна ханым. Сағда ханым. Асықпай, қобалжымай, команда, кәне, давайте, давайте. Төмен. Біз балет етіп тұрайық. Көтермейміз, Сағда ханым. Бізде осындай Сағдия ханым. Төбеге бүйтіп. Сағда ханым, сіз қолыңызды көтеріп тұрыңызшы. Тұрмасаң, көтеріп тұрыңыз қолыңызды. Линия болу керек. Пробел болмау керек. Ой, мына қайтан басынан мына жерде. Мына мына көтеріп кетті тұр. Көтермесеңдерші. Асықпаңыздар, асықпаңыздар. Ойбай. Өте жақын ұстамаңызшы, бүйтіп мына жерден ұстаңыздаршы, міне, бәріңіз. Болды, осы жерден ұстаңыздар. В общем, жол тауып Сіз ролды сіз. Ha, қатты тартпаңыздар, бос Сен тарт ұстаңыздар. енді. Біз ұстап тұра берейік, сен тарт. Болды, бос ұстаңыздар. Эльмира ханым, сіз тартыңыз. Сіз көтермеңіздер. Түсірсеңдер былай. Эльмира ханым, тартыңыз. Аналар қол киіп тұр ғой, болмайды ол. Тартыңыз, сіз тартыңыз енді. Енді мен тартамын жайлап. Сіз сәл босатыңызшы, неғып сонша тартып аласыз? Мына жақтықта. Аха, енді тартыңыз. Болды. Бос ұстаңыздар да, азаматқа. Әне, Біз шықтық. қайтадан жүрейік та. Қайтадан. Болды ғой. Деген жер. Тағы да ма? Ұстауға болмай ма? Мынау, может, дұрыс емес шығар мынаусы. Пробел болмау керек, пробел болмау керек. Мына жерін турлап жіберейік та, пробел Қатты болмайды екен тартпаңыздар. да. Бүйтіп сіз Мына тартыңыз, үлкен сіз көтеріңіз, қолдан көтеріңіз. Көтеріңіз. Е, мынау қол қатысып жатқан жоқ просто. Сіздер әшейін көтеріп тұрыңыздаршы мен. Енді бастап жатыр. Мына, мынау только пробелді сіз ортасын жеткізіп қояйықшы, берірек, берірек. Мына пробелді ғана. Болды енді, сіздер. Тигізбейік та. Болды, Ә, жіберіңіз. болды. Сіздер жібере салыңыздар, мен өзім алып барамын. Былай, былайынан бүйтіп тегіз қылып. Қалғанның барлығы қосылып тұр ғой. Сіздер Сіз тартыңыз, тартпасаңыздар мен әшейін. тартып. Енді бері. Әйгерім, жіберіңізші. Енді былайынан. Феникс. Феникс командасы, молодец, давай, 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 давай. Болды, біз бітіп қойдық қой. Иә, шығып қойдық қой. Без пробел ма? Апай, жіберіңізші. Иә. Без пробел, бірақ сәл сәл. Феникс командасы жеңіске жетті. Дұрыс қой. Молодец. Білмеймін не. Е, бізге бұлар не алған ғой, уступить етейік деген ғой енді, иә, ұят болады деген. Феникс командасы жеңіске жетті.